Hello. Object pronouns me, you, him, and etc. Бізде pronouns есімдіктер. Олар subject және object болып бөлінеді. Бұған дейін біз subjectті өттік. Мен, сен деген есімдіктер. I, мен, you, сен, сіз, сендер, сіздер 4 түрлі аударуға береді. He, she, it, he ұл балаға ол, she қыз бала болса ол деген сөз she, егер зат немесе жануар болса ол деген сөз ол it. Соларды өткен болатынбыз, бұған дейін білеміз оларды. Енді object pronouns, яғни олар subject деген бастауыш деген сөз. Бастауыш деген кім не деген сөздің, іс-әрекеттің иесі. Кім не деген сұраққа жауап береді. Ал object болса ол толықтауыш. Басқа сұрақ, кім не дегеннен басқа сұрақтардың барлығына осы жауап береді. Кімге, кіммен, кімнен деген сұрақтарға. Олар осы мен деген сөз маған, мені, менімен деген мен деген сөздер, олар ағылшын тілінде бір ғана me. Ал you өзгермейді, you болып қала береді. He болса him болып өзгереді. Оны, оған, онымен деген сөздер мысалы. Соларды өтеміз. Phone language, телефон тілі. P, pronunciation, I дыбысы, E дыбысы және де созылыңқы E дыбысы. The topic is reading in English. Оқу ағылшынша. Do you like her? Сен оны деп қызды сұрап тұр. She болса her болып өзгереді. Оны болған кезде. Жақсы көресің бе? Yes, I want to meet her. Я, мен қалаймын кездесуді онымен. Оны кездестіруді қалаймын. Немесе контекстке қарай онымен кездесуді қалаймын деп аударуға болады. Red roses, қызыл раушандар. Who is the man with the roses in his hand? Thinks Anna. I want to meet him. Who is the girl with the guitar? Thinks Will. I like her. I want to meet her. But they do not meet. There are lots of men, says Anna's friend Vicky. But Anna can't forget Will. And then one rainy day. Кім? Ана ер адам. Раушандармен, өз деген мен, бен, пен деген жалғау. Қазақ тіліндегі қолдарында розалармен. Ойлайды Анна. Мен қалаймын кездесуді онымен. Мен кездесуді қалаймын. Кім? Ана қыз гитарамен дейді. Деп ойлайды Will. Мен ұнаттым оны. Менің келеді кездескім онымен. Бірақ олар кездеспейді, do not. Онда lots of men. Ер адам көп дейді, яғни ер адамдар көп. Зара деп бар деген сөз. Ер адамдар өте көп. Айтады Аннаның досы Вики. Бірақ Анна ұмыта алмайды Willді. Және кейін бір жаңбырлы күні. Now let's read Sally's phone. Sallyдің телефоны. Sally is always running and she has her phone with her all the time. At home, on the train, at work, at lunchtime, and at the shops. But then one afternoon, suddenly she has a different phone and it changes her life. Sally әрқашан жүгіріп жүреді. Және ода бар оның телефоны бірге өзімен барлық уақытта, үйде, пойызда, жұмыста, түскі уақытта және дүкендерде. Бірақ кейін бір түсте кенеттен ода бар болады басқа телефон. Және ол өзгертеді оның өмірін. Dead man's money. Өлі адамның ақшасы. When Cal Dexter rents one of the Blue Lake cabins, he finds $3,000 under the floor. He doesn't know it, but it is the money from a bank robbery, a dead man's money. Do I take it to the police? He thinks.
but 3 more people want the money, and 2 of them are dangerous. Can Cal stop them? Cal Dexter арендаға алған кезде Blue Lake Cabins'тің біреуін, яғни көк көл кабиндерінің біреуін арендаға алған кезде ол табады $3000 астында, еденнің астынан. Ол білмейді оны, бірақ ол ақша банкты тонағаннан, өлі адамның ақшасы. Мен алайын ба оны полицияға, яғни апарайын ба оны полицияға дейміз. Ол ойлайды. Бірақ 3 басқа адам қалайды ақшаны. Және екеуі олардың қауіпті. Кал оларды тоқтата ала ма? Барлығы үзінді осы 3 кітаптан. Енді бірінші тапсырмаға оралайық. Object pronouns. Look at the 3 book covers and read the information which tells you what the book is about. Answer the questions with red roses, Sally's phone, or dead man's money. 3 кітаптың сыртына қара және оқы, ақпаратты айтатын саған не кітап жөнінде екенін. Жауап бер сұрақтарға Red Roses, Sally's phone, немесе Dead man's money деп біз оқыдық және жауап бере аламыз қазір. Which book is a love story? Қайсы кітап? Махаббаттық оқиғасы. The first one, Red Roses. Which book takes place in the USA? Қайсы кітап takes place? Орын алады ақшта. I don't know. Maybe Dead man's money. I'm not sure. Which book is about a person who is quite stressed? Қайсы кітап жөнінде адам, который quite stressed, айтарлықтай стресстегі адам жайында. Which book is about a man in a difficult situation? Қайсы кітап жөнінде ер адам қиын ситуацияда. Which book is about a person who is romantic? Қайсы адам жөнінде, который романтик адам жөнінде. Which book has a gadget which is important? Қайсы кітапта гаджет бар, который маңызды гаджет бар. Look at the highlighted words in the text. Who do they refer to? Енді белгіленген сөздерге қара тексттерден. Олар кімдерге сілтеме жасап тұр деп сұрап тұр. Мысалы, him деген the man with the roses. Яғни, мұнда I want to meet him. Мен онымен кездескім келеді. Ол деп ол мұнда роза гүлдері бар қолындағы адам туралы айтып тұр. Және мұнда Will айтады, I like her. Маған ол ұнайды, ұнаттым оны. Ол кім туралы? A girl with the guitar. Және де мұнда her phone with her, and she has her phone with her. Яғни оның телефоны бар өзімен. With her. Өзімен деген ол Саллидің өзі. Және мұнда them. 2 of them деп айтып тұр. Яқты алдында 3 more people. 3 тағы адам қалайды оны деп тұр. Соның екеуі деген кезде олардың them. Мұндағы them деген кім? Олар деген кім? Кал оларды тоқтатыла ма? Мұна 2 қауіпті адам туралы. Let's go to page 134 to learn more about object pronouns and practice them. So, as you can see here, we have subject pronouns, I, you, he, she, it, we, they, and object pronouns, how they change in object pronouns. I changes to me. For example, can you help me? Маған көмектесе аласың ба? You doesn't change, it stays you. I know you, мен сені білемін. He changes to him. She isn't in love with him. Ол
оған, онымен in love деген ғашық болу. Яғни ол оған ғашық емес, біздің тілімізше. She changes to her, he phones her every day. Ол хабарласады оған әр күні. It doesn't change, it stays it. I don't like it, маған ол ұнамайды. We is us, wait for us, бізді күт. They, them, call them this evening. Call, қоңырау шал, оларға бүгін кешке. Мұнда ережелер берілген. Pronouns take the place of nouns. Есімдіктер орын алады, орнын зат есімдердің. We use subject pronouns when the noun is the subject of a verb. Біз қолданамыз бастауыш есімдіктерін зат есім бастауышы етістіктің болған кезде. Мысалы, the person who does the action. Яғни, subject дегеніміз ол адам іс-әрекетті орындайтын, жасайтын. John is a doctor, мысалы. John зат есім. Noun. Және ол subject, бастауыш. Етістіктің бастауышы. Яғни, John is деген етістік болып тұр. Етістік жоқ кезде біз to be-ді қолданамыз ағылшын тілінде. Міндетті түрде етістік екінші орында тұру керек ағылшын тілінде сөйлемдерде. He lives in London. Қайталаудың орнына John'ды біз оның орнына есімдік қоя аламыз. Ол тұрады Лондонда. We use object pronouns when the noun is the object of a verb. Id est, яғни мынау id est, латынша то есть деген сөз, яғни деген. The person who receives the action. Біз қолданамыз тоқтауыш есімдіктерді, зат есімдер тоқтаушы етістіктің болған кезде. Мысалы, яғни, the person who receives the action. Адам, который receive қабылдайтын the action. Іс-әрекетті қабылдайтын адам. Мысалы, Anna meets John. Анна кездестіреді Джонды. She invites him to a concert. Ол шақырады оны концертке. Object pronouns go after the verb. Бұл тоқтауыш есімдіктері жүреді кейін, етістіктерден кейін. I love you, мысалы. Not I you love. Бұны білеміз. Ағылшын тілінде сөйлемдерде міндетті түрде бірінші бастауыш, кейін етістік, кейін қалған сөздер келеді. Көбінесе ол тоқтауыш. We also use object pronouns after prepositions. Біз сондай-ақ қолданамыз тоқтауыш есімдіктерді кейін предиктардан. Мысалы, we is to, from, тағы басқа. Listen to me. Мені тыңда. Мені деген кезде me, to жалғауы алдында келеді ағылшын тілінде предлог болып. I'm in love with her. Мен оған ғашықпын. Онымен деген мысалы сөз. Мен пен herге қатысты предлог. Ол алдында келеді сөздердің. Оны білеміз. He loves her, but she doesn't love him. Ол жақсы көреді, ұнатады оны, бірақ ол ұнатпайды оны. And here we have exercises for you to practice A and B. You can do it yourself. And now we go back to the main page. Here we have pronunciation. Say the 3 groups of words and match them to a sound picture. Listen and check. 3 группа сөздердің айт дейді және сәйкестендір оларды дыбыстардың суреттеріне. Listen and check. 2.23. I is bike. And here we have I, my, менің, buy, сатып алу, smile, күлімсіреу, nice, әдемі, tonight, кешке, бүгін түнде. That's 3, bike. Fish, қысқа и дыбысы, балық. Him, оны, оған, онымен деген. It, ол. His, оның. Ring, жүзік. Finish, аяқтау. Pick, алу, көтеріп алу. That's 1. Tree, ағаш, ұзақ и дыбысы. He,
ол ұл балаға қатысты. She, ол қыз балаға қатысты. Me, мені, мен, маған деген object pronoun. Meet, кездесу. Read, оқу. Leave, кету. That's two. Listen, can you hear the difference? Тыңда, сен ести аласың ба айырмашылықты дейді. Мысалы, his. His. Me, my. It. Leave. Мысалы, қысқа leave, ұзақ и. This, қысқа и. This, ұзақ и. We and Y, E мен I. Listen and tick the word you hear. 2.25 тыңда және белгіле сөзді сен естіген дейді. B тапсырмасындағы сөздерден. Listen to this love story. Тыңда мына махаббат оқиғасын. Practice telling it. Практика жаса, айтуды оларды. Яғни айтып практика жаса дейді. They live in a big city. Олар тұрады үлкен қалада. He works in an office. She's a writer. Ол жұмыс жасайды офисте, ол жазушы. Қыз бала туралы she айтып тұр. She meets him in the gym. She likes his smile. Ол кездестіреді оны тренажерный залда. Ол жақсы көреді оның улыбкасын. He thinks she loves him. Ол ойлайды, ол, яғни қыз бала ұнатты оны, яғни өзін айтып тұр him деп ойлайды. He buys her a ring. Ол сатып алады оған, қыз балаға, яғни жүзікті. But finally she says goodbye. Бірақ соңында ол айтады сау бол деп. Okay? Now let's read and listen to an extract from Sally's phone. Біз енді оқимыз және тыңдаймыз. Extract үзінді. Sally'дің телефоны деген оқиғадан. Answer the questions. Және жауап беремін сұрақтарға. Characters. Яғни персонаждар. Sally, a young woman, жас әйел. Claire, Sally's friend from work. Claire, Sally'дің досы жұмыстағы. Andrew, Sally's boyfriend. Sally'дің жігіті Andrew. Paul, a young man, жас молодой мужчина. Яғни жас ер адам. Paul. Catherine, Paul's sister. Катерина, Paul'дың әпкесі. Okay, let's read now. Lunchtime. Яғни lunch, обед уақыты. It is 1 o'clock. Sally and Claire are looking at skirts. Do you like this one, Sally? Claire says. Yes, it's beautiful, but I never wear red. Do you like red? Claire asks. Yes, I do, but Andrew doesn't. Well, Claire says, it's a beautiful skirt. You like red. What do you want to do? Sally buys the skirt. Claire goes back to work, but Sally wants a coffee. She goes into a cafe. She buys a coffee and sits down. Then she phones her mother. Hi, Mom. I have a new skirt. It is beautiful. I want to wear it tonight. What color is it? It's red. That's nice. Red is a good color for you, says her mother. Next to Sally, Paul is finishing his coffee. He phones his friend and talks to him. Then he stands up. The bag with the red skirt falls on the floor. Oh, I'm sorry, Paul says. That's okay, Sally says. He puts down his phone and picks up the bag. Here's your bag. Thank you, she smiles. What a nice smile, Paul thinks. Paul picks up his phone and goes out of the cafe. Sally finishes her coffee. She picks up her bag and her phone and goes back to work. Okay, басына дарайық. Сағат 1 дейді. 1 o'clock. Sally және Claire қарап тұр юбкаларға. Сен ұнатасың ба мына біреуін? Sally, Claire айтады. Иә, ол әдемі, бірақ мен ешқашан кимеймін қызыл. Сен жақсы көресің бе қызылды? Claire сұрайды. Иә,
мен жақсы көремін, бірақ Андрю жақсы көрмейді. Doesn't. Well, онда Клэр айтады. No деген сияқты. Ол әдемі юбка. Сен ұнатасың қызылды. Сен не қалайсың жасауды. Сәуи сатып алады юбканы. Немесе белдемшені. Клэр барады қайтып жұмысқа, бірақ Сәуи қалайды кофе. Ол барады ішіне бір кафенің, кафе. Ол сатып алады кофе және отырады. Кейін ол қоңырау шалады оның анасына. Яғни анасына телефон шалады. Сәлем ана, менде бар жаңа юбка. Ол әдемі, мен қалаймын киюді оны бүгін кешке. Қандай түс ол? Қызыл. Ол әдемі. Қызыл жақсы түс сен үшін, айтады оның анасы. Қасында Сәуидің Пау аяқтап жатыр өзінің кофесін. Ол қоңырау шалады өзінің досына және сөйлеседі онымен. Кейін ол тұрады орнынан, сөмке қызыл белдемшемен сөмке, яғни ішінде қызыл белдемше бар сөмке, құлайды еденге. Ол кешірім сұраймын, Пол айтады. Ол оқасы жоқ, немесе ештеңе етпейді. Сәуи айтады, ол, яғни Пау, қояды өзінің телефоны және көтереді сумканы. Мінекей сөмкеңіз. Рахмет, Сәуи күлімсірейді. Не деген әдемі улыбка. Пау ойлайды. Пау көтереді өзінің телефонын және сыртқа шығады кафенің. Сәуи аяқтайды өзінің кофесін. Ол алады өзінің сөмкесін және телефонын және жұмысқа қайтып барады. Back деген қайта. Окей, мұнда сұрақта берілген енді. Бізде екінші часть бар екен. Оны да оқып бітірейік. Afternoon. This. Paul is in his office. A phone rings. What's that noise? Paul thinks. He answers the phone. It is Andrew. Hello, Sally. It isn't Sally, it's Paul. Paul? Paul who? Where's Sally? Who's Sally? There's no Sally here. Huh? Andrew finishes the call. Paul wants to phone his mother. He finds Mom on the phone and presses the button. Hello, Mom, it's Paul. Paul? Who's Paul? I'm not Paul's mom. I'm Sally's mom. What's happening? Paul thinks. What number is that? He asks. It's 0783-491839. I'm very sorry, Paul says. It's the wrong number. That's okay, Sally's mom says. What a nice voice, she thinks. Sally's at work. Ring, ring. She answers the phone. Hello, is Paul there? No, I'm sorry, this is... Can you give a message to him? This is his sister Catherine. There's a party at my house tonight. It's my birthday, but 8 o'clock. Okay, bye. Пол өзінің офисінде. Телефон шырылдайды. Бұл не дыбыс, шум. Пол ойлайды. Ол жауап береді телефонда. Ол Андрю. Сәлем, Сәли. Бұл Сәли емес, бұл Пол. Пол кім? Сәли қайда? Кім Сәли? Мұнда ешқандай Сәли жоқ. Андрю аяқтайды звонокты. Пол қалайды телефон шалуды анасына. Ол табады мам дегенді телефоннан және басады тетікшені, яғни кнопканы. Сәлем, анашым, it's Paul. Пол. Кім Пол? Мен Полдың анасы емеспін, мен Сәлидің анасымын. Не болып жатыр? Пол ойлайды. Қандай телефон? Қандай номер ол? Ол сұрайды, ол айтады. Мына номерді. I'm very sorry, мен өте кешірім сұраймын. Пол айтады. Ол қате номер. That's okay.
ештеңе етпейді немесе бәрі жақсы. Sally's mom айтады, не деген әдемі дауыс, ол ойлайды. Sally жұмыста. Ring ring, яғни дыбыс, звонок. Ол жауап береді телефонға. Сәлем, Пол осында ма? Жоқ, мен кешірім сұраймын, бұл Can you give a message? Сен бере аласың ба оған хабарламаны? Бұл оның сестрасы Кэссерин. Менің үйімде бүгін кешке вечеринка болады. Theirs. Менің туған күнім. Бірақ мен 8 o'clock, сағат 8-де. Жақсы, сау бол. Okay, that's it. Сонымен бітті. Сұрақтар. Where are Claire and Sally? Claire және Sally қайда? Why doesn't Sally buy the skirt immediately? Неліктен Sally сатып алмайды белдемшені бірден? What do they do when they finish shopping? Олар не істейді? Олар аяқтаған кезде дүкен аралауды. Why does she phone her mother? Неліктен ол хабарласады анасына? What is Paul doing when Sally is talking to her mother? Paul не істеп жатыр еді? Sally сөйлесіп жатқан кезде анасымен. What happens when he stands up? Не болады? Ол орнынан тұрған кезде. Do they go out of the cafe together? Олар шығады ма кафеден бірге? Read the extract again. Үзіндіні тағы да оқы. With a partner, guess the meaning of the highlighted verbs. Партнермен бірге тап, угадай мағынасын белгіленген етістіктердің. Бізде fall, құлау, put down, қою, pick up, көтеру, көтеріп алу, жерге қою, put down. He's оның, he, ол, she, бұл сөздердің барын білеміз. Онда келесі, read and listen to the next part of the story. Келесі бөлігін оқиғанын оқы немесе және тыңда. Why are Paul and Sally having problems? Неліктен Пол және Sally проблемалар болып жатыр оларда. Pronouns and possessive adjectives. Есімдіктер және possessive деген тәуелділік есімдері. When you read, be careful with different kinds of pronouns and possessive adjectives. For example, he, his, him, etc. Make sure you know who or what they refer to. Оқыған кезінде сақ бол, абай бол, әртүрлі түрін есімдіктердің және де тәуелділік есімдері. Мысалы, he деген бізде subject pronoun, бастауыш, his деген, оның деген сын есім болып кетеді ол, себебі қандай деген сұраққа жауап береді. Мысалы, оның сөмкесі, his bag. Сондықтан да ол сын есім болып кетеді, есімдік емес ол. А him ол есімдік. Тағы басқа. Make sure. Білетіндігіне көз жеткіз дейді. Make sure. Кім немесе не олар бұл сөздер, яғни he, his, him деген сөздер айтып тұр. Refer to. Сілтеме, яғни туралы. Касательно деп сұрап тұр. Read the extract again. With a partner, say who the highlighted pronouns and possessive adjectives refer to. Үзіндіні тағы да оқы. Партнермен айт кім осы белгіленген есімдіктер және тәуелділік сын есімдері айтып тұр. Мысалы, Paul wants to phone his mother. Яғни his де Paul'дың деген сөз. Өзінің анасына. Underline words or phrases in the extract about phones or phoning. Астынсыз дейді underline. Сөздердің немесе фразалардың өзіндіден телефон немесе телефон шалу жөнінде. Мысалы, rings, телефон шырылдайды деген сөз. Answers the phone, телефонға жауап береді, тағы басқа. What do you think happens in the end? Не ойлайсың, не болады соңында? Reading in English. Ағылшын тілінде оқу. Reading graded readers, for example, the Oxford Bookworm series helps you to learn and remember vocabulary and grammar. Buy or borrow a starter level book with a CD if possible. Graded readers деген бар. Яғни сыныпталған
оқушылар. Яғни әртүрлі деңгейге қарай grade деген негізінде сынып деген сөз, даже grade баға деп те аударылады. Оқу, мысалы, Оксфордтың Bookworms деген серияларын көмектеседі саған үйренуге және есте сақтауға vocabulary сөздерді және грамматиканы, грамма. Сатып ал немесе borrow алып тұр. Start бастауыш level деңгейін, book кітап, бастауыш деңгей кітабын сатып ал немесе алып тұр. With the CD if possible. Егер мүмкін болса, CD мен дискімен бірге. And you have speaking here, reading in English, page 103, interview your partner. Партнерінен интервью ал деген тапсырма. On page 103, you can do it yourself to practice, and that will be it for this lesson. Thank you so much for your attention.